Күн яхшы болсын баалы телеқараушылар, эфирде Қарашай Шекінші үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз сол хабарлар. Түнеулерде Қарашай Шекінші республикасының басшысы Рашид Темризов Россия Федерациясының үкіметтік советінің жиылысына әзірлену бойынша Нижний Новгород қаласында озған семинарда қатынасты. Әлігі шақта Украинада озатаған тиісті әскершілік операциясында қатынасатын жерлестерімізге әр яқлы үкіметтік жәрдем етіледі. Бүгінгі айтулы Ноғай әлімі белгілі жамағатшылық әрекетшісі Рамазан Керейтов өзінің 80 жылдық мерекесін белгілеген. Яңларда Қарашай Шекінші республикасының басшысы Рашид Темризов Россия Федерациясының үкіметтік советінің жиылысына әзірлену бойынша Нижний Новгород қаласында озған семинар жиынында орташылық етті. Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тапшыруымен бүгін Ұзаяқ үкіметтік советінің президиумының кеңейтілген жиылысының темасы «Россияда іс рыногын өрлендіру ақында» деп аталады. Семинарда қатынасқан федералдық министерстволардың субъектілердің жетекшілерінің бас борышлары қыралымыздың іс рыногында социалдық политика тармағында әлілерді игілендіру, кадрлық потенциалды өрлендіру болады. Қарашай Шекінші республикасы тиісті әскершілік операциядың әскершілеріне әр яқлы тиісті жәрдемді етті ісін бардырады. Сол затақында Қарашай Шекінші республикасының басшысы Рашид Темризов білдірді. Мына кере 34-ші мотострелок бригадасына әскершілеріне түскен арзелеріме келісті, республикамыздың халық енінің парламенттің депутатларының Бірлік Россия политикалық партиясының ағзаларының қатынасуларымен СВО-ға керекті спецтехника М-Нива маркалы толы приват автокөлік жіберілген. Бізім ердеслеріміздің демеуі бек керек. Әскершілерімізге сенеміз, оларды еңумен сақлаймыз, деп беркіткен Рашид Темризов. Сөрегі заманда тиісті әскершілік операциядың қатынасушыларына әр яқлы үкіметтік жәрдем етіледі. Республикамыздың Ноғай муниципал районында сол іс қайдай өлшемді ендірле таған ақында толы беруімізде. Ер егіт ел үшін туады дейді. Ноғай муниципал районының сом білекті Арслан Юрекли егіт ұлары әлігі шақта тиісті әскершілік операциясында қатынасатылар. Әскершілік службада өтетін ердеслерімізге үкімет жағынан айрым есептеледі. Сол төлеулерді Ноғай районының жашаушыларды социалдық қоршалу управлениесі жашауға міндетті ендіреді. Онан да басқа район администрациясының ұйғарымымен дайымды гуманитарлық жәрдем жіберіледі. Биыл 15 августта Қарашай Шекіншілерінің басшысы указға қол басты. Ол указнада Қарашай Шекінші республикасының жұртында жашайтын әйелдердің айрым категорияларына бір керелік төлеу ақында. Сол указға көре Россия Федерациясының әскершілердің әйелдеріне социалдық демеудің қосымша амалларын алу мұратта Ноғай муниципал район СМ жашаушыларды социалдық қоршалау управлениесі СВО-да борышларын толтыратын әскершілердің әйелдеріне ақша төлеу өтті. Олар әйелдердің ішінде бауға баратын балаларға, мектеп білімлер учреждениелерге баратын балаларға, орта кеспелік, жоғары оқу заведениелерінде оқитын балаларға 10 мың монет төленді. Айнара Дайырымнан беркіткенінше, Украинада тиісті әскершілік операцияда қатынасатын жігіттерімізге, олардың әйелдеріне социалдық жәрдем дайымдық негізінде етіледі. Әйелдер сол жәрдемді алар үшін керекті мағлұматтарды болжалында әзірлеп мұнда жеткізеділер. Ноғай муниципал районының жашаушыларды социалдық қоршалау управлениесінің құлықшылары болса, өз замандарымен санаспай, күнделік істерін жоғары белсенділікте бажарадылар. Олардан басқа айтқым келеді, яңғы биыл енді алдында төлемек регион аналық капитал төлемек. СВО-да бала туған болса, яңғы бала туған болса, СВО басланғанды бері. Мені болтырда, үстелегіше яңы бала туған болса СВО-да, әскершіміздің әйелінде 150 мың монет аналық капитал. Ол ақшада әлі үшін бәрі тиісті қағытларды жиып, республикамыздың Министерство труда и социального развития сонда барып қағытлар бермек керек. Яңы жылда всероссийская акция «Елка желаний» озды, біздің районда да озды. Бары әскершілердің бар балаларына да
Ар бірсіне де ару сауғалар берілді. Балалар бек сүйінділер. Ар дайында ярдам әтпеш алсамыз. Балаларды көрмеге, оқушылар болса да, мектеплерде сораулар болса, яуапларына, сорауларына яуап бермеш алсамыз. Онадан басқа СВУ-да тұратаған әскершілеріміздің әйелдеріне республикамыздан bir kere төлеулер болдылар. О төлеулердің 20 мың мәнет төленді. Оннан басқа біз администрация сонадан басқа үстінен тағы 10 мың мәнет төленді сол әйелдерімізге. Биыл да Аллаға айтса, яңа жылдың түнінде сондай акция болса, көтере балаларға да сол жәрдем етеміз. СВО-да тұратын әскершілерімізге. Районымызда ару ярдам етет. Сөйткенде ортақ саны 400 мың мәнет болған төлеулер. 40 бала, 18 әскершілердің әйелдеріне. Олардың ішінде 15 әскерші мобилизациядан кеткен, контракт түзген 2 әскершіміз, 1 әскерші Росгвардияның санынан кеткен. Онадан басқа біздің Ноғай районында әрдайымда ярдам етпеге шалыстамыз. Сөйтіп 22 әскерші әйеліне сау бойынша СВО басланғалы саулай продукты керек затларына, саулай сорауларына яуап бермеге ярдам етпеге шалсамыз. Яңларда республикамыздың орталығы Черкес қаласының 19-ші номерлі гимназиясында туған тіл әм әдебиет оқытушыларының болымдылықтарын сынау мұратпен саулай россиялық конкурс озды. Онда қаралымыздың көплеген жұртларынан саулай 72 оқытушы қатынасты. Толысынша алдыдағы репортажда. Россиядың туған тілден әм әдебиеттен ең игі оқытушысы 2023 деп аталған Саулай россиялық конкурстың финал шеріктері Қарашай Шәкеш МКРУ Асетия Алания республикаларында өттілер. Бұл сосы конкурста Россиядың 72 регионынан оқытушылар орташылық еткендер. Олар 30-дан артық халықтың елшілері болдылар. Конкурстың бірінші шерігінде қатынасушылардың методикалық проектлерін презентациялау озды. Оның беркіткеніше, оқушыларға берік білімлер алуға, кішкей еліне, туған тіліне, халықтың мәдениет асабалығына алал сүйеуін үйкен, ярдам болайық. Чукотский автономный округ очень многонациональный. Соға көре балалар оқытушының өз дәрісінде аңлататаған затларын жүректерімен сезбей керектілер. Чукотка автономиялы округы түрлі мілеттілі. Онда Россиядың бәрі де халқларының елшілері бір әйелдей болып яшау сүретілер. Чукотка автономиялы округында 1200 евен яшайды. Олардың санында туған тілімізді білетанлардың саны айлық аз. Носители языка очень мало. Саулай россиялық конкурстың бірінші күні оқытушылар үшін таныстыру болған болса, оның екінші күнінде қатынасушыларға өздерінің кәсіпкерлік ұсталықтарын кең көрсетпек керек болды. Мы уже неоднократно говорили о том, что родные языки, к сожалению, особенно... Туған тілдерді сақлау ақында біз мұнан алдын неше де айтқан едік. Бүтінде аз санлы халықлар үшін туған тілдердің сәтілерін кеміту икон мәселеге айланған. Сол себепті де туған тілді сақлау әм үрлендіру біздің бас борышымыз болады. Сосы конкурс болса, туған тілді демеулеудің амалларының бірісі болады. Дальше работать, сохранять и развивать родной язык. Олардың болымдылықтарына жюридің ағзалары тиісті көз салуды ендіріп тұрдылар. Тамамлау шерігіне шыққан әрбір оқытушыға Черкес қаласының 19-ші номерлі гимназиясы тек дәрісті жүргізіп білу яқтан туыл, яратушылық яғынан да болымдығын ашқылаудың игі майданы болды. Асан Найманов, Артур Мықцы, Али Бастанов, соң хабарлар. Бұйылдың 42 айының 26-сында халқымыздың зегенді адамдарының бірісі даңқлы әлім, тарих ілімдерінің докторы, этнограф Рамазан Хусинұлы Керейтов туғанлы 80 жыл толаяқ еді. Сыйлы әлімнің өткен яшау әм ілмі жолларын ескерді журналист Фарида Сидахметова.
42 айының 26-сында атақлы бізім ақсақалымыз айтулы әлім, тарих ілімлерінің докторы Рамазан Керейтов 80 ясына толы еді. Ол бізім халықтың өктемі, ақ ниеті, әрдайымда көркімі, ем үлгісі болып қалған. Өкінішке 2019 жылда ол арамыздан тайды. Ама Хусиннің ұлы Рамазанның ярық келбеті бізім халықтың есінде әрдайымда яшайды, ем яшайық. Емтек Ресейде яшайтан ноғайлардың есінде тұл, Түркиеде, Гагаузияда, Қырымда, Германияда, Австрияда, Норвегияда, Голландияда да оның атын ем естелігін сыйлайдылар. Бас парасы әлбетті бұңы елбадына бек арусат болған мұнау. Бізім библиотека елім, бізім халқтың ақында литература сайтқаны олды икон мәне. Неге десе бізде ол икон сорау, сорау итаны мәнесі мұны бұны айтылды, айтыл бозылды. Бізде язушылар yok bol bariyatırlar. Yaz yazmışlar bu merekler. Onlar olsa bizde literatür büyük bariyat. Ben de kolumdan gelen şey so, ne de Moldavya'da boğan o yolda kana aittim. Beni onda kaytıp kitap çağırganı avdarma 450 yıl de. Sonra kana kavarını aittim. Başkalar da yürüyordu gelip ar birisi özür yana uritağın kursettiler. Solar salayda savosunlar. Bizim Rima, Ütemiz Sıra'da yağın yerlerini kursettiler. Onda bir kar uzatlar. Ne gidiyse halk üstüydü, halkın kultura üstüydü. Son zatka biblioteka iki okuluk dediğim, sonuçta okulukları savosunlar. Рамазан Хусенович, мен бүгін айттылар, Ноғай театр ашылды. Сен бізде мені Ноғай драматургияның басланғыш адымларын еткен әдем, сол драматургияды жоғары биікке көтерген әдем. Мені бүгінгі заманда сол драматургияды тағы яшауға ендірер үшін не зат етпе керекті. Яз әдемлер мені бізім театрға яңы пьесалар язар үшін. Яңы театрымыз әлбетте аяқ басып бастады, деген ол тебен басқан сүйемен. Неге бізде әлігі заманда енді profesyonel artistler yok. Onlar bolsunlar. Onlar bolup bizim tilimizi bayıtmağa, tilimizi saklamağa demokratikler. Hem elbette men onu özüne aytaq men bizim so birinci avatede tanlarga iyilikke bolsun. Solar yolları açık bolsunlar. Bizge kolumuzdan gelişi yazacak biz halkımızı görsetmek için. Tiyatrımız var, halkımız var. Onlarımızın kulturamızın ikon uşkun ol. Uşkun da tuğul. Nesi, özüge. Сонан сөзсі үзекті тәді байтпаш алыспа керек біз, бар бізде. Мен өзімді Рамазан ағамман бірнеші кере Түркиеге, онда ноғайлардың бірлік дернегінің шақырыуыман, түрлі конференцияларда, сабантойларда болғамын. 2011 жыл біз онда камераман шегіп, көрсетулер әзірлейік Мұратпан барған әдік. Әлімі иылуда да, Мандра ауының төгірігінде озғарылған сабантойда да Рамазан Керейтов ең сыйлы қонақлардың бірісі болып тұрды. Мені сосындай ашық шырайлы, қылғындай ақ шашларымен, елі күлімсіруімен, ярық сепкен көздерімен ақсақалымыз, ағамыз Рамазан Керейтов бізім есімізде қалайық. Әрбір ноғайдың жүрегінде ол өзінің өлімсіз ызын қалдырған. Көплеген көрсетулерімізді біз оның ілімі әрекетшілігі, жазушылық асабасы ақында хабарлаймыз, көрсеткіміз. Бүгін болса, оның 80 жылдық мерекесінің алдында оның юқларының, досларының ескерулерін бермей сүйеміз. Мұрат Жазов, Рамазанның бажасы, көп он елқылар бойынша оныман юқ айқысқан, қатнасқан, алал досы, им қардашы болған. Рамазанман бірге бір ермаясынан бірге қатынап тұрғамыз. Елдас деп айтпаға болан яқтымыз, не десең, оның елі бір еді. Мен елім басқа, менен екі ел алдын құтылған неді школды оқып. Абылай өзі со заманларда айқасып қатынасып жүрген танек. Со заманда көрінетін еді, мызамлы адам, адам сүйген адам еді. Но сүйте-сүйте бір юықта болдық. Юық болған заманда көтереді бір-бірімізді көрсек, қайдан білейім, қош көріп жүрген танек, сондай бір әлемет адам, сүйдімлі адам еді. Бетендебек мына общественный құлықлар баратан заманда мына республика болды. Общественный құлықларда жүрдік. Сол заманда Рамазанды былай тереңнен көрдім. Көп халық үшін бек яна ұрытаған, бек халықтың өскенін сүйетаған. Біз расқан сайын сөзсіз, ана бір орыс сөздерді неге қарастырасыз деп бізге бетлейді. Сондай бір әлемет адам.
Яз заманан алып Рамазан Керейтов өзінің алдасларына да икон көрім болған, өзінің туған еркін халқ алында яз студент болып, практикаға келген заманда оқушылардың еслерінде бек ярық, ярасықлы, ем ақылы адам болып қалған. Біз бір ауылдамыз екенімізде, оқылығымыз да бар, белгі ғуыта етеміз. Рамазан Хусейнович пен мен 8-ші класты оқитаным, Рамазан Хусейнович заманда студент еді. O bizge praktikant olup geldi. Yani so zamandan beri ben Ramazan Kusinişke uje başka gözümden karaytanım. Karaytanım so zamanda bizge tündürdü etnas degen zat eken, noğaydın, tamğalar zat eken, kaysı tıkım, kaydı ne eken, noğaydın istoriyasında kaydı ne uçası perdime etken etken. So zatlarda bizge Ramazan, so biz bala zamanda, son aytattan, sondan beri aytamanda Ramazan'ıma ben bek köp katnaskaman, katnasatanım. Ramazan uçuğunu bölgenin o zamanlar biz bilgende var. Ramazan ben oturup havarlasan, pek köp havarlar biz bile tanık. Bile tanımız, Ramazan bizge Nogay'dan historiasını biz kayıtvaytayımdı. Bilgen tuttu, daha esimizde de yoktu. Biz sonunda ikon istarizki halk ekenimizde, biz sonunda ikon ne, aşı sonunda boğanımızda bile tanık. Ramazan bizge kovzatı tündürdü. Farida Sidahmetova, Muhammed Aşıbokov, son haberler. Рамазан Керейтовтың ақында толы беруімізді кешке эфирде қарама боласыз. Қанғыла ұлы өзінің бұрынғы бай тарихымен игі әдетлерімен арслан жүректі егіт адамдарымен кең белгілі. Сосы жұрт өзінің тыпақлығымен ертеден алып ару танылған. Сол тыпақлығымен көплеген ноғай жұртларға игі көрім үлгі десем, яңылыс болмас. Бестаушыларды сыйлы мерекеме құтламаға ноғайлар тыпақласып яшайтаған түрлі жұртлардан Көплеген замандастарымыз келген еділер. Шүйірші таудың етегінде этна ауыл деген ерде бұрынғы ноғай термелерінде амаламадың қатынасушыларын, иғынлаушылар ырысқы берекетпен ярқын ерлер мен ембиулер мен жолықтылар. Оның ақында ямағатшылық ағзасы Руслан Нұрлиев хабарлайды. 16-40 пикте Бештау бойында Шүйірші таудың етегінде Қанғылы ауылдың 530 жылдығын байрамшыладық. Сосы байрамға көплеген регионнан ноғай ямағашылары йылды. Термелер құрып, қазанлар да ас етіп, қонақларды йылы жолықтық. Сондай болып халқымыздың өнлершілері, ярасық, ирлары мен ем ойындары мен қоңғылерін көтердік. Сол күн халқымыздың тарихында естелікті болып қалайық деп ойлаймын. Біздің балалар тебентелі ем зейінлі деп босына айтпаймыз. Черкес қаласының яс яшаушысы Рамиль Сатимиров «Спутник» деп аталған республикалық орталығына екінші керек келіп тұру. Толы хабар біздің алдыда беруімізде. Рамиль Сатимиров оқытушылардың икон ем даңқылы династиясынан туған бала. Ол Қызыл Юрт ауылының Матакаевлердің оқытушылар әйелінің баласы. Қарт атасы Амирби Исаевич Матакаев, им оның ян қосағы балалары, иендері білімге, ілмге тартылған адамдар болғандар. Біз бойда шайтан қуақылары өстіреміз. Ясықшаларды өстіреміз. Ма Озат Бек ярайды. Оқытпа яшау ақында. Мен ойланамын болмаға биотехнолог болып. Мен или агроном болып. Мен ойланамын агроном ол бек керекле қолық. Рамиль 10-шы класты. Оның анасы да оқытушы. Ол өзі болса биолог, яды агроном болмаған етлейді. Бұл Наурыз айында ол бірінші кере мұнда келген. Ендігісі яңа оқу жылы басталғанда ол екінші кере спутник орталығына қайта келген. Оның ең үлкен үміті адамдардың яшауын қауіпсіз ету болады. Адамдар күн сайын бір зат жейділер. Агрономлар қолқытледілер ол затларды таза әтпеге. Маға врач кеспесі ярайды. Маға ярайды адамдарды сақыламаға. Мен сүйемін әділі адамдарды, и мен сүйемін оларды сақыламаға. Фарида Сидахметова, Мұрат Жанкезов, соңғы хабарлар. Озай атырған ел бізім бәрімізге де еңіл болмады. Бөтен де бізім ауылларда яшайтан адамдарға. Әркім өз байырлық жерлерінде көп қиындық көрді.
Әділқал қалында теректілер мен шешекейлер мен кәрчегетен Раиса Керейтова мен бізім корреспондент Фарида Сидахметова елғысқан. Озы атырған ел бізім ауыл хазайстыман кәрчеккен әдемлерге бек қиын болды. Бұршақ яуды, аладауыл елесті ісілік болды. Раиса Керейтовадың әлемет азбары ақыр түрлі теректілерге ем шешекейлерге толған. Ама ол бұ теректілерді саулай дүния бойынша иған. Сосы өсімліклер бұйылғы бәлік қазаларды қайтып даянған екенлер ақында сосы сорауды біз ауладың иесіне бердік. Бұйыл бек қиландық. Язылық басылағандай бұршақ басыланды. Міне мен үйімнің міне басамағымнан көтеріліп, мен почти тізімгендер бұршақпан жүрдім. Бес терегім өлді, прямо ел ұшырып кетті. Ондан соң ісі басланды. Ол мынады биылғындай ісі күнілер көтеріп боға жоқ мына дүниеде, біз бетте боға жоқ. Көп теректілер біз кесетәнік язылық, язда да деп төгірек етіп жарасық еді. Біз сау язды кеспей тұрдық теректілерді қызғанып. Кенеде міне японский нелерім, клонларым біраз күйділер. Ну, келікте ару болақтай көрімін деп біраз неттік. А деп міне қараңыз. Неттік, біз постоянно оны поливать етіп тұрдық немен. Менде құйбарда кеште поливать етеді, кеше впитываться еткенде етіп. Ну, нормально, правда, фрукты жоқ бұл. Йыл сайында құры алма кертпеде жоқ. Алма и слива бар, басқа бір шейде жоқ. Саулай бұршақ құйды. Енді қысқайды болам білмейміз. Ну, шешекейлерді деп неттік, біз міне розаларды кестік. Біз нерде білесіз, розалар бар еді. Біз розаларды кестік. Енді нерге туялар отырсақ боламыз, бек зиян болды көп зат. Ну, қаған заты міне қараңыз. Бір ару кестік. Міне яңғырлар басланды, біз салай тереклерді уже төгірек етіп нетіп кестік, ярасық етіп. Сөйле тағы да бір міне мен артында көресіз, неді звездочка деттік. Аняқта да көрістірмен сөйе, японский тереклерді хакура нишикиді де неді кестік, саулай уже ярасық етіп. Міне голубые елі кестік, оны да көп кеспей тұрдық. Сөйледе көп тереклер, мына березкалар нелер кесілмей тұрады. Біз біраз суықларды қараймыз, сон ярасық етіп кесік біз. Фарида Сидахметова, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсам, бұл сізбен тағы да бір емаға аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.